Азия поэзияның жаңа толқынын бастау керек. Форумда Нобель сыйлығының номинанты моңғол ақыны осылай деді. Қаламгердің айтуынша, адамзат өркениетінің поэзия теңізінен терген жауқары секілді. Антология мәдениетіне Азияның да ұсынар айрықша жаңалықтары ену керек. Әуелі Азия құрлығы елдерінің поэзия антологиясы көп тілге тәржімаланғаны жөн. Бет әлден батығын өрнен сұтлашыттен қарай қарыш. Біз қашанға дейін батыстың қабағына қарап келмейміз. Батыс деген батыс, шығыс деген шығыс, бір-біріне еш қарамайтын түстеп, Киплинг айтып кеткен, бөліп жармай әлем әдебиетінің ұлы арнасында әсіре батысшыл үстемдікті өзгерту мақсатында бұл сөзімді түсінулеріңіз сұрайым. Азия әдебиетін қолдауға қатысты тиімді тәсілдерді тауып, айталық бір белдеулі қор құру арқылы тәржіма және таңдаулы шығармаларды насихаттау осы құрлықтағы елдердің үкіметтерінің міндеті болады деп ойлаймын.